Ağжайык ауданынын Базартөбө ауылында таза ауыз суу жүйөсү кайта курулуп, үч элди мекенге суу көбүрү тартылды. Эл Орда күнү мерекеси карсаңында Акбулак бағдарламасынын ийгилигин көрө баштаган ауыл тургундарынын кубанышында шек жок. Мердигер компания өкүлдөрү да курулуш жумуштарын сапалуу эле убактылуу аяктап чыкты. Такырыпты тилчи толуктурат. Суу тиршиликтери осы кагыдага басты устаным болгон Акбулак бағдарламасы өңірimizдин элди мекендеринде жүйөлүүгө асырылууда. Ашык суу айдындарына суу ичип отурган ауыл халкына мемлекет тарапынан колдоо таанытылуу кубантат. Акжайык ауданы Базартөбө ауылында таза ауыз суу жүйөсүн кайта куруу менен тургундар саны 200ден асатын тагы 3 элди мекенге таза ауыз суу құбырын тартуу жумуштары аякталып, пайдаланууга берилди. Жобанын жалпы куну 659 миллион теңге. Жоба аясында 3 елді мекен сумен қамтамасыз етілді. 2000-нан астам халық саны. Ауылдық округ орталығы Базартөбе ауылынан 17 километр жерден 5 ұңғыма қазылды. Судың дебеті 1 ұңғымадан жоба бойынша 0,69 болса литр тәулігіне секундына біздер 2 литр секундына беріп отырмыз. 2000-ға тарта тұрғыны бар Базартөбе ауылы мен осы округке қарасты Қадырқұл, Қызылжар халқы осы күнді асыға күтті. Ауылға ұзындығы 70 шақырым құрайтын су құбырлары тартылып, барлық әлеуметтік нысандар мен тұрғын жайларға ауыз су жеткізілді. Жерасты су көзі 27 метр тереңдіктен табылып, су сапасы сынақтан өткізіліпті. Енді біраз жылдардан бері таза ауыз сусыз отырған ауылдық ағайынның ұзақ жылдар бойы қажеттілігін қамтамасыз етуге мүмкіндік туды. Базартөбе ауылының байырғы тұрғыны Нұрсұлу Жағыпарова таза ауыз судың үйдің ішіне дейін кіргізілуіне ризашылығын білдірді. Қазір көзіміз ашылып, таптаза мөлдір су ішіп, жақсы рахаттанып отырмыз. Денсаулығымыз енді күшті болар, енді елдегі ақуалаптан аман есен өтей, тынышы мен өтсін. Базартөбе ауылында бұрын халқы судың барлығын водовозбен тасып, үйлеріне құйдырып пайдаланатын еді. Ал күні бүгіннен бастап еліміздегі Акбулак бағдарламасы бойынша елді 3 мекенге Базартөбе, Қадырқұл, Қызылжар елді мекендеріне ауыз суы кірді. 200-300ге жақын үйге шарбақтарына кірген суды халқымыз емін еркін пайдаланып, 2 айдан бері пайдасын көруде. Бір қуаныштысы, су құбырларын тарту жұмыстары кезінде жергілікті тұрғындар жұмысқа тартылған. Осылайша Базартөбе ауылы бойынша 35 жұмыссыз екі қолға бір күрек тапты. Аудан басшысының айтуынша, бүгінгі күнге дейін 31 ауылда тіршілік нәрінің мәселесі шешіліпті. Сәйкесінше аудан тұрғындарын таза ауыз сумен қамту көрсеткіші жыл санап артып келеді. Өңірлік дамыту бағдарлама аясында өткен жылы ауданда деген 3 елді мекенге су таза су өткізілген болатын. Шабдажап, Томпақ және Жайық ауылдарына осы үш ауылды өткізгенде таза сумен қамту пайызымыз аудан бойынша 89,4% құрады. Жылдың аяғына шейін тағы да жоспарымызда Жамбыл мен Бетлеу ауылдарын сумен қамту, осы ауылдарға су өткізіп өткізген жағдайда жаңа ауданның сумен қамту пайызымыз 93,8% құрайды. Сонымен қатар Елорда мерекесі күні қарсаңында Жайық ауылы мен аудан орталығын қамтитын 3 шақырымды көлік жолы құрылысы аяқталды. Көктем мен күз айларында жол қатынасы мәселесінің түйіні шешілді. Асфальт салынып, ауылымыз қаладан кем болмай отыр. Газымыз бар, суымыз бар, жолымыз бар. Енді ауыл бұрын ауылдан қошып атса, енді қазір ауылға наоборот келеміз деп атырған кісі көп. Жергілікті тұрғындардың қуанышымен бөліскен ауыл спортшылары аудан орталығына дейін веложарыс ұйымдастырды. Ұлықпан Елеуір, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.